Қазақстанның әлем елдері алдындағы беделі жылдан жылға артып келеді. Президент жанындағы адам құқықтары жөніндегі комиссия төрағасы Қуаныш Сұлтановпен кездесу барысында Еуропарламент депутаты Ивета Григуле осылай деп мәлімдеді. Сонымен қатар кездесу барысында тараптар еліміздегі адам құқықтарының жалпы ахуалын талқыға салды. Комиссия төрағасы Қуаныш Сұлтанов қоғамды әлеуметтік жаңғырту жөніндегі міндеттер жайында баяндады. Еуропарламент депутаты адам құқықтары жөніндегі комиссияның жаңа жобаларымен танысып, оң бағасын берді. Қос тарап алдағы уақытта да тығыз байланыста болатындықтарын айтты, тарқасты.